балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Көшкенде жыл қайдаймын, аха, ала менен. Ауыңа бару жедім майдала менен, аха, аха, әридәшім театрға көрсеткеніміз дұрыс болады деп ойлайсыңдар ма? Мен одан ауытқушылықты байқаған жоқпын аға. Менің ойымша бұл қатты күйзелістен болу керек. Қызымыз қорққаннан үйден шығудан қалды. Әлгі нәби қайта-қайта телефон шалып үндемей тұрып алады. Оған неге жала жауап бересің? Ол нәби ме, басқа біреу ме, біз қайдан білеміз? Нәбиден басқа кім телефон шалады? Есалыңдар жетіп жатыр ғой. Негізі Нәбимен учаскелік полицей сөйлесуі тиіс. Ал Шолпанға психологтың көмегі қажет сияқты. Оны қайдан табамыз? Уайымдамаңыз. Ол жұмыспен өзім айналысайын, ертең жіберетін боламын. Психологтың жұмысы қымбат шығар. Несібел апай, уайымдамаңыз деп айттым ғой. Өзім шешемін бәрін. Қызымызға қамқорлық жасап жүрсін ерген. Біз тіпті сенің алдыңда ыңғайсызданып отырмыз. Шолпан маған бөтен адам емес қой. Дегенмен психологтың ақшасын өзіміз төлейік. Біз ата-анасымыз ғой енді. Жарайды, қалауыңыз білсін аға. Егер сіз солай ойлап тұрсаңыз әрине болады. Солай істегеніміз дұрыс болар. Әне, тағы да басталды. Күні бойын телефон шалумен болды. Нәби шығар. Мен жауап берсем бола ма? Жауап бере ғой. Алло. Тыңдап тұрмын. Егер Нәби болсаң, Шолпанды жайына қалдыр. Бұл мені саған ескертуім болды. Кеңес аға, сіз полицияға арыз жазып, телефондарыңызға тыңдау құрылғысын орнатып алуларыңызға болады. Солай істегеніңіз дұрыс болатын шығар. Тыңдау құрылғысын дейді? Иә, әрине, егер де Нәби Шолпанды қорқытқан жағдайда, олардың әңгімесінің бәрі жазылып қалады. Кейін заң алдында жауапқа тартуға болады. Мұныңыз дұрыс болатын еді. Қарғыс атқыр енді сенен жетпей тұрған. Әлия, тоқтай тұрыңызшы. Сенің кесірімнен жұмыстан шыға жаздадым. Көзіме көрініші болма. Енді сіз ғой мені қамап қойған, мен не істей аламын? Ал сен онда немеге тығылдың? Бастық, өзінің тартпасын ақтарып жатыр екен деп ойлап қалмасын дедім. Ақтармадым деші. Сіз мені кім деп тұрсыз, әрине ақтарған жоқпын. Біз Берен аға екенбіз, келісіп алғанбыз. Маған жалақыдан бөлек аванс керек. Қайдағы аванс? Маңызды шаруамен кеткелі жатырмын. Қайда бармақсың? Алматыға. Құжаттар апаруым керек. Сенбесең өзіңіз хабарласып көріңізші. Міндетті түрде сұраймын. Не сенің сөзіңе сене қояды деп ойлаймысың?
Ертең кеш болады, Әлия, түсінбейсіз бе? Мен бүгін жолға шығуым керек. Кешіріп қойыңыз, жұмыс уақыты бітті. Ертең келіңіз. Сау бол. Маған ешқандай психолог қажет емес. Өзім барлығын шешемін. Бөлмеме астан кестеген шығарып па? Мен? Бұл ойды жинақтауға көмектеседі деп естідім. Шолпан, мен сенің қандай халде жүргеніңді түсінемін. Сен түкті де түсінбейсің. 25 жыл бойы өмірім тыныш болды. Алла соғы 2 айда астан кестен шығып кетті. Сондықтан саған көмек керек, Шолпан. Маған тек сенімділік керек. Ал сен мен уайымға салғаннан басқа түк білмейсің. Мен сені қандай уайымға салдым? Ол маңызды емес. Трамадол? Бүгінің дәрілер? Бер. Сен не? Есірткі қабылдауыңды тоқтатпағансың ба? Бәсе, бұл неге жазылмай жүр десем? Бұны қайдан алдың? Ұрлаған жоқпын. Дәріханадан сатып алдым. Дәріханадан? Бұл дәріні ашық сатуға тыйым салынған. Өтінем. Жасырын фармацевттер жайлы ешнәрсе білмегендей болмаш? Шолпан, сен не істеп жүргеніңді түсінбейсің. Сен өз өзіңді құртып жүрсің. Есесіне? Сен менің жанымдасың. Есесіне? Иә. Мен жазылған сәтте сен менен кетіп қаласың. Сондықтан мен жазылғым келмейді. Шолпан, олай ойлауға қалай дәтің бар сен? Ерген, кешір мені, бірақ кіммен болатыныңды шешем дегеніңше жынданып кететін шығармын. Мен оны әлдеқашан шешіп қойғам. Түсінесің бе, Шолпан? Мен сенің қасыңнан ешқайда кетпейм. Шын ба? Шын. Құрғыр не болды? Қосылсаңшы. Кеңес! Неге айғайлайсың? Үйде адамдар бар ғой. Мына құрғыр істемей қалды. Суға түсіріп алып едім. Не деген епсіз едім. Ол неменеге шайқайсың? Сонда істеуші ме еді не? Ертең жөндетуге апарып беру керек. Қай ақшаңа жөндетпексің? Психологқа ақша табасында. Телефонын жөндетуге ақша табылмайды ма? Психолог? Маған емес. Шолпанға керек. Ерген тегін психолог тауып берем деп отырғанда немене өзің ақша ұсындың? Несі белі? Сонда қызыңды бөтен адам емдейтінде біз не? Соншалықты кедейміз ба? Оны күйеу баламыз деп айтуға болады. Алдымен болып алсын. Сосын басқаша сөйлесеміз. Ал әзірге өзіміз төлейміз. Не болып жатыр? Апаң телефонын жуыпты. Жуған жоқпын, суға түсіріп алдым. Бұны ашып кеп тұру керек. Таңертеңге дейін істеп кетеді. Бұл сізге андроид емес қой? Тағы нәби болар. Алло, тыңдап тұрмын. Алло. Қызық. Телефонды қоя салды. Осы сендердің нәбилерің әбден жыныма тиіп бітті. Ертең барып арыз жазбасам болмас. Жөйіне қайды кетті. Айдар оған шипажайға жолдама алып беріпті. Күдікті. Лешлықта еш қайда бармаймын деп байбалам сайлып отырған. Енді міне айшы жоқ шығып кетті. Мен де қайда болса да қашып кетуге дайынмын. Отырсың мұнда баланың санын көбейтіп. Қойсыншы. Жеттер еді. Енді анау кереметіңді тоқал етіп алып келсеңші. Екеуміз бір жолы келісіп алайықшы. Саған екінші рет бала көтер алмайсың деген сәтті екеуміз бір өткіздік. Мен саған ешқашанда еш уақытта ештеңе деген жоқпын. Ешқайда кеткен жоқпын. Бұдан былай да сенімен қартайып сенің қасыңда өлгім келеді. Бірақ тамашаның менің қызым екенін анықталатын болса, мен оны мойындаймын. Ал жайнаны ойладың ба? Немерелерің ше? Менің тұқымым жалғыз Айдар. Жайнаның бала көтермейтіні анық. Айманды бізге жат емес деп өз өзімізді жұбатқанымызбен оның бойындағы қан біздікі емес. Тілің шығып қалыпты ғой. Ал егер сенің басыңа күн туса ше, менің де сыртқа қарай жүгіруім керек пе еді?
не деген өзімшіл, өргөкірек едің. Сен ақыл парасаттың адамысың ғой. Түсінші, осылай болған екен. Енді оны ешкімді өзгерте алмайды. Әлде сен мені жексұрын адамдай туған баласынан бас тарттың дейсің бе? Ал біздің жағдайымызды неге ойламайсың? А? Сен тамаша жалғыз өзі ғана деп ойлайсың ба? Жоқ, майдан. Сен енді ана сұрқия жылан кереметтен ешқашан да құтыла алмайсың. Ол саған сүліктей жабысқанда оны тістеуікпен жылып ала алмайсың. Оған алаңдама, көр де тұр. Кереметті маңыма да жоқпай. Ондай жағдайды басынан өткіргім. Иә, оны қалай шешкеніңді көріп отырмын, майдан. Жоғары шығыңыз. Сіз несібелі боларсыз? Иә, біз сізді күтіп отырмыз. Мені күтіп отырсыз ба? Иә, сіз Шолпанға келдіңіз ғой. Иә. Олай болса төрледіңіз. Шолпан дәрі қабылдағаннан кейін ұйықтап қалып еді. Дәрі қабылдағаннан кейін? Оған не болды, ауырып қалды ма? Ергеннің өзі емдеп жатыр. Қазір мен барып оятып келемін. Жоқ, жоқ, асықпаңыз. Алдымен сізбен сөйлескенім дұрыс болар. Сізбен, сіздің күйеуіңізбен. Кеңес қазір үйде жоқ еді. Бірақ көп ұзамай келіп қалады. Оған дейін төрлетіңіз, отырыңыз, шай ішіңіз. Сіздің есіңіз кім болады? Жайна. Өте қуанышты. Несібелі. Зүрлеш. Қайда жиналдың? Дүкенге барам. Мүмкін жүргізушіні жібере саламыз? Қажет жоқ. Өзім ақ таксимен бара салам. Зәуреш, қатты сөз айтсам, кешірсің. Ең болмағанда саған сенім артам ба деп едім. Амалымның жоқтығын өзіңде түсінесің ғой. Майдан, біз әлі ДНК сараптамасының нәтижесін алған жоқпыз. Ал сен бәрін шешіп қойған сияқтысың ғой. Дұрыстап ойланып көрші. Мүмкін тағы бір жерлерде балаларың жүгіріп жүрген болар. Топырлатып бәрін бірден мойындай салсаң қайтеді? Зәуреш, мен саған ант етем. Менің өмірдегі жалғыз қателігім ол керемет. Бұл жерде оның атын атаушы болма. Кешір. Сен сараптаманың оң болғанын қалайсың ғой. Мойындасаңшы. Бәлкім жаңа тапқан қызыңның балаларын бағуды армандап жүрген боларсың. Сенін түсіне көтерші, а? Қандай шешім қабылдасаң да қолдайтымды білесің ғой. Сондықтан білгеніңді істе, майдан. Түсінгеніңе рахмет. Алло, иә, шығып келем. Кеттім. Такси күтіп тұр. Ой, Жайнай. Соңғы кезде бишара қызымның көрмеген қиындығы жоқ. Алдымен өзі жігітін тастап кетті. Кейінгі жігіті оны тастады. Жұмысынан шығарғанымен қоймай. Ол жердегілер дәрі қылатын деп жала жапты. Ергенге рахмет. Қол ұшын беруден бас тартпады. Ерген деген кім? Қалай кім? Сізді бізге жіберген сол емес пе? Ерген бе? Иә. Сіз бірақ жаман ойлап қалмаңыз. Менің қызым Шолпан негізі әдепті қыз болатын. Тек өмірінде шатасып қалды. Сіздің күйеуіңіз осы жағдайдың барлығына қалай қарайды? Кеңестің мұны ойлауға мұршасы да жоқ. Өзінің басы қатып жүр. Ана кіші баламыздың мәселесімен айналысып жүр. Оған не болып қапты? Соны айтудың өзі ұят. Бірақ Ілияс негізі жақсы бала. Тек тым ұшқалақ. Өзі бір араласпайтын ортамен араласып, олар алдау сұратып есірткімен ұстап берген ғой. Сонда кіші ұлыңыз есірткі қолдана ма? Ол қолданбайды. Сатумен айналысады демексіз бе? Баламды алдаған ғой.
көлік әкеліп сатасың деген. Ал сол көліктің ішінде есірткі болған. Күйеуіңіздің қатысы қанша? Енді Кеңес баласына көмектескен ғой. Енді күнде полиция шақырумен болып жатыр. Шынымен де отбасылық жағдайыңыз өте қиын екен. Иә. Сол үшін де біз сізді шақырдық. Сіз Шолпанға өз-өзіне келуге көмектесіңіз. Мен қазір барып шақырып келейін. Сіз шай іше тұрыңыз. Шынымды айтсам, сіз хабарласады деп ойлаған жоқпын. Сіз мені ыңғайсыз жағдайға қалдырдыңыз. Бірақ Айлин қазір мектепте. Иә, әрине хабарын берем. Кім сені ыңғайсыз жағдайға қалдырып жатқан? Майдан Темірұлы. Кім? Майдан Темірұлы деймін. Ол не сені қорқытты ма? Жоқ, өз дегеніне көндіріп жатыр ма? Иә, дәл таптыңыз. Өз дегеніне көндіріп жатыр. Ешқандай ұсынысына келісуші болма. Соңына дейін көрсеміз. Тіпті саябаққа шақырса да ма? Қайдағы саябақта айтып тұрсың? Майдан Темірұлы Айлин екеумізді саябақтағы аттракциондарға алып бармақшы. Бірақ сіз ол тізімде жоқсыз. Иә, сен оған не деп жауап бердің? Әрине жоқ дедім. Сабақ уақытында қайдағы саябақ? Тамаша, сен бармасаң барма. Мен бәрін қатырам. Қазір қоңырау шалды, кешірім сұрап баратынын айтты. Сіз ақылыңыздан адастыңыз ба? Ақымнан адасқанына сенсің. Осы күнге дейін есебімнің тура екеніне сенбей келе жатырсың. Майдан менің ойымнан ертерек қармағыма түсті ғой. Ал Айленге не деп айтамыз? Соны ойладыңыз ба? Қазір ештеңе айтпа. Ата дей берсін. Кейін ата роліне қалай кіріп кеткенін өзі байқамай қалады. Апа, мұныңыз жылдан болып жатыр деп ойламайсыз ба? Майдан Темірұлы шақырды екен деп енді шапқыла береміз бе? Тамаша, сен жігітпен ойын ойнауға бара жатқан жоқсың. Майданның әкелік сезімін оятуға бара жатырсың. Хабарлас. Жақсы, Айленді мектептен өзім алып келем. Сонымен қайда сіздің психологыңыз? Қызық екен. Жаңа ғана осы жерде болған. Мүмкін ол қол жууға шығып кеткен шығар. Қазір мен есікті ашайын. Қызық болды ғой енді өзі. Сәлем, Ерген. Сәлем. Қайырлы таң, Несібел апай. Амансың ба, Ерген? Танысып қойыңыз, бұл кісі Қуат Мансұрұлы. Қаладағы ең білікті психологтардың бірі. Амансың ба, балам? Иә, жақсы жеттім. Ана, сіз Нұртаевтардың отбасында болдыңыз ғой, ә? Ай, балам, ай. Мұнда келгенім дұрыс болмады. Неге олар сізді ренжітіп қойды ма? Айдар, сен маған олардың неге нашар отбасы екенін айтпадың? Қалай нашар отбасы? Балаларының бірі наша қор, бірі қылмыскер. Біздің Айманың баратын жер емес. Қалай наша қор, қылмыскер? Сіз шатасып басқа біреудің үйіне кіріп кеткен жоқсыз ба? Мен Айманның туған отбасында болдым. Егер сен маған бар шындықты айтқаныңда, онда барып бекерге уақытыңды шығындама сен. Шер. Қашан қайтасыз? Бүгіннен қалмай шақта отырам. Сен менің қайда кеткенімді ешкімге айтпаған боларсың. Иә, барлық сізді шипажайда жүр деп ойлауда. Сондықтан да асықпағаныңыз дұрыс болар. Сенікі де дұрыс шығар. Мен онда бір-екі күн осында бола тұрамын. Бірақ не істейтінімді білмеймін. Жарайды, жақсы. Бетіңнен сүйдім. Апаммен сөйлестің бе? Не деп жатыр? Иә. Айман, сен ренжіме, бірақ анам сенің отбасыңның нашар екенін айтты. Неге? Нұртаевтар керемет адамдар. Маған да солай көрінген. Бірақ анам басқаша ойлап тұр. Әрине, олар бай қуатты емес, бірақ сол үшін оларды жамандаудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Анам ешқашан да адамның жағдайына қарап бағалаған емес. Сондықтан да бұл жерде бір шикілік бар секілді.
кіреберісті экзотикалық стилде безендірсе қалай қарайсың? Мына нұсқа сияқты. Жақсы. Ондай болса ана бөлмелерді барып көре беріңіз. Тамаша, сен бе келген? Жаңа өмірді жаңа пәтерде бастаймыз. Одан да жаңа қаладан бастағандарын дұрыс сұрап болады. Сәуреш, сен бісің? Дизайнға байланысты кеңес беруге келсең, оның бекер. Маған сенің талғамың ұнамайды. Қылжақтағаның да дұғар. Мен шаруамен келдім. Төбелесуге ме жоқ, жанжалдасуға ма? Керемет. Мен сенімен ұрысуға келгенім жоқ. Арамыздағы мәселені бейбіт келісіммен шешсек деймін. Арамыздағы мәселені дейді. Менің қызымды асырап алуға келіп тұрған жоқсың ба? Құдайға шүкір, оның шешесі бар. Жақында әкесі де пайда болады. Сенің оның ақылға қонымсыз ғой. Соны өзің түсінесің бе? Несі ақылға қонымсыз? Менің күйеуіме неге жабысып қалдың? Айтшы. Оның жасы 70-ден асты. Ондай кәрі шалды сен не істемексің? Маған сенің кәрі шалың түкке де керек жоқ. Ол менің қызым, өмір бойы әкесін көргісі келіп армандаған. Қалай болғанда да сенің қызың майдан үшін бөтен болып қала береді. Не демекшісің? Майдан менің қызымды өзінің қызындай жақсы көре алмайды демекшісің бе? Ол әрдайым майданның есіне сені салып тұрады. А оның несі жаман? Сен осыған дейін бір рет менің отбасымды ойрандағың келген. Сенің кесіріңнен, құрсақтағы сәбиімнен айырылдым. Сенің аяғың ауыр болып жүргені есімде жоқ. Ол кезде менің жасым 46-да болатын. Соңғы мүмкіндігімді пайдаланғым келді. Бірақ сен келдің де бәрін құрттың. Міне жаңалық. Оны майдан білуші ме? Әрине біледі. Оған кімнің кінәлі екенін де біледі. Сенің қызың нешеде болса, біздің баламызда сонша жасқа толған болар еді. Майдан сондай нәрсені ұмытып кетеді деп ойладың ба? Енді маған не істейсің? Қызыма кешір, бәрін қателесіп біздейін бе? Майдан осы кезге дейін Тамашаның жанында болған емес. Сондықтан сенің қызың оған бола қайғырмайды. Оның үстіне мына оның жүрегінің жарасын емдеуіне көмектеседі деп ойлаймын. Бұнда 40 мың доллар бар. Не? Майдан беріп жіберді ме? Бұл менің ақшам. Егер бізді бір жолата жайымызға қалдырам деп уәде берсең, мұны саған берем. Зәуреш, маған сенің ақшаңның керегі жоқ. Мұны саған емес, Тамашаға беріп жатырмын. 25 жылдың әлементі деп есептерсің. Соттасып, әуре сарсанға түсіп, майданның немқұрайлығын көргеннен көрі, бұл әлде қайда дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы. Көндіріп көрейін. Ақшаны алған екенсің. Ендеше келісімді орында. Психологтың әңгімесінен кейін көңіл күйің жақсарып қалған сияқты. Жоқ. Шындығына келгенде сенімен сөйлескен соң жақсы болып қалдым. Ал психологтың кейбір ұсыныстары мені сескендірді. Сонда қандай ұсынысы саған ұнамай тұрған? Міне қара, таза ауада көп қыдыру дейді. Солай ма екен? Оның несі ұнамады? Бұны сен мен үшін істеуің керек. Менің алдымда өзіңнің кінәңді жуып шайу үшін. Бұл жаза маған өте ұнайды. Сондықтан әсіресе мынау климатты өзгерту теңіз суы дейді. Эх, жақын жерде теңіз жоқ, сондықтан... Ол жерге ұшып бара салмайды. Әлде ұшақ қодыруға қорқасың ба? Ұшақтан қорқатын адам бар ма? Қойшы. Шолпан, тезірек үйленейік деп балайына кетейікші. Дәрігер ондай кеңес бермеп еді. Ол жеке менің ұсынысым. Сондықтан дәрігер ретінде тоқетерін айтайын. Шолпан Нұртаева, сізге міндетті түрде менің жарым болуға кеңес беремін. Сіз сияқты білікті маманның кеңесін міндетті түрде тыңдауым керек.
Жүрші, Шолпан, неке сарайына барып арыз берейікші. Дәл қазір? Несін соза береміз? Бүгін арыз береміз, ертең үйіңе құда түсіп барам. Бұның барлығы жақсы, бірақ бір мәселе туындап тұр. Сондықтан кішкене күте тұруға тура келеді. Психолог пен Шолпан емес, өзің жұмыс дегенде көңілін көтеріңкі ғой. Қызымның жағдайы жақсарса, менің де жағдайым жақсы деген сөз. Енді Ильясым келсе... Ильястың атын? Менің көзімше айтушы болма. Ол біздің әулетімізді масқаралады. Ильяс қателесті. Ондай-ондай кімнің басында болмайды? Ол біздің туған ұлымыз емес пе? Біздің туған ұлымыз қылмыскер. Немене енді? Туған ұлыңнан безбексің? Әлде мүмкін өміріңнен сызып тастарсың? Ол қазір бөтен қалада жападан жалғыз, ешкім жоқ қасында. Жүрегің ауырмайды ма не? Әрине ауырады. Сол үшін де мен оны іздемеймін. Көрсін өмірдің қиындығын. Мүмкін сонда ақылы кірер. Қойшы сен. Алло? Алло, апа. Апа, бұл мен ғой. Бұл кім? Ілияс қой, апа. Сіздің ұялы телефоныңызға қоңырау шалып ала алмадым. Тығыз шаруам болды. Апа, ар жағыңызда неме дыбыс шығып тұр? Бұл шеберхана емес. Біз ұялы телефонды жөндемейміз. Апа, сізге не болған? Полицияға хабарласыңыз. Олар бір үйдің телефонына да, ұялы телефонға да бір құрылғылар қойып жатыр. Полиция біздің үйге тыңдау құрылғысын қойды ма не? Түсіндіңіз ау, әйтеуір. Сау болыңыз. Қоңырау шалған кім? Білмеймін, қателесіп кетті дейін. Онда неге сен оған әлгі нелер құрылғылар туралы айттың? Телефон жоғалтып алдың деді ма? Әлде телефон сынып қалды деді ма? Неменеге менен сұрай бересің? Келесі жолы өзің көтер. Шолпан, сен әлі Нәбиден қорқасың ба? Мәселе Нәбиде емес. Сендер келердің алдында үйге бір қонақ келген. Апам оны алдымен сен жіберген психолог деп қалды. Болдың болды сонда? Астанадан келген Айманның анасы сияқты. Оған сендерден не керек болды? Білмеймін. Тұрмыстық жағдайымызды сұраған, одан кейін кетіп қалған. Соны Айман жіберді ау деймін. Солай болған күннің өзінде сен ештеңеге күмәнданбай қойсаң болады. Мен Айманмен түбегейлі сөйлесіп, оны келместей еттім. Сонда сен онымен кездестің бе? Жоқ. Ол маған өз қоңырау шалды. Мен сенімен қалатынымды нықтап тұрып айттым. Әрине, телефонмен айырыласалы оп оңай. Ал шын мәнінде өмірде сен соны айта аласың ба? Шолпан, менің сезіміме сенбейсің бе? Айман оралса, сезімнің өзгермейтініне күмәнім бар. Ол неге оралу керек? Қайдан білем, солай сияқты. Мен Жайнаны білем. Астанадан Алматыға келгені бекер емес. Шолпан, маған сенші. Енді екемізді ештеңе ажырата алмайды. Сөз беремін саған. Содан соң ерген той жайлы айта бермер, бірақ теңізге сенімен барам. Сені жұмыстан жібере ме? Не күлесің? Той болмай жатып сені атаның жібере қоя ма екен? Ал мен болсам, саған аспандағы айды да алып беруге дайынмын. Бірақ сен маған енді жаман нәрсе ойламаймын, ақымақтық істемеймін, өтірік айтпаймын деп уәде берші. Әрине, ерген, саған өтірік айтуға себеп жоқ. Демалыс орындарыңа мені ертіп апармапсың? Өзім талайдан бері гольф ойнағым келеді деуші едің ғой. Міне бүгін соның сәті түсіп тұр. Менің жасымда қайдағы гольф? Мен тіпті оның анау сырғытпа таяғын ұстай алмайтын шығармын. Сен бүкіл үйді қолыңды ұстап отырған адамсың. Оның қасында сырғытпа таяқ деген не тәйірі, а? Серуеннен көңілді оралғаның біртүрлі маған күдіктілеу көрініп тұр. Қайда болдың? Жәбір кездесуде. Саған тағы не мұнамай қалды? Түнірсе, мұнатпайсың. Күліп жүрсе,
оны да жақтырмайсың. Жарайды байдан қойшы. Айқайлағаннан көрі осылай күліп жүргенің жақсы. Ойпырмай, осыншама ұзақ уақытқа үйімді әлі қалдырып көрмеппін. Үш күннің ішінде үйіңе түк те болмайды. Оның есесіне ол жақта уақыт керемет өткізіп мынамыз. Жүргізуші ерте келіп қойды ғой. Ең болмаса қоңырау шалып сұрамай ма екен, мен анау заттарымды әлі салып болған жоқпын ғой. Ештеңе етпейді, күте тұрсын. Ал сен заттарыңды жинай бер. Сәлем. Соған тағы да не дейді? Сараптама жасауға келісіміңді берген кезде мен мейірімің оянған шығар деген. Немене талдау нәтижесі көңіліңнен шықпай қалды ма? Ал сен сараптама нәтижесі шықпай жатып, қызыңа пара беріп құтылайын деп пе едің? Сайттан алғыр, сен не деп тұрсың өзің? Өзің неге келмейсің? Қорыққаныңнан әйеліңді жіберіпсің. Зәріш, мұның не деп? Түпсін сен бермасын. Сендерің де мен мазақтап тұрсыңдар ма? Мұна ақшаны жіберген өзің емес пе? Майдан мен... Тамаша екемізге сендерден ештеңе керек емес. Мен тек қызым әкесін білсе екен деген. Бірақ қателесіп бір. Сау. Сапардың ақшасын түстенген алып кетті, өзің айттың емес пе? Айттың, айттым. Бірақ берен Тайролы қазір орында жоқ. Ал оның қолынсыз мен саған сонда ір ақшаны бере алмаймын. Онда телефон соқ. Маңызды шаруан оқысын маған өз қолымен тапсырған болатын. Мен бастықты ұсақ түйеке бола мазаламайын. Алло. Апа, неге хабарласпай кеттіңіз? Мен сізге екі күн болып телефон шала алмай жүргенім, сіздерге не болып жатыр? Өзімнің телефонымды суға түсіріп алдым. Ал үй телефонына полицейлер тыңдау құрылғысын қойып кетті. Кім? Тыңдау құрылғысы? Мен үшін бе? Жоқ, Наби үшін қойды. Шолпанның мазасын ала береді. Ал саған не болды? Бірдеңе бүлдірдің ғой, а? Апа, менің ешқандай кінәм жоқ. Есірткі сатқыштар мен алдап соқты. Өзім де солай екенін біліп едім. Енді не істейміз, балам? Апа, маған сіздің бір көмегіңіз қажет. Жарас екеуміздің бөлмеміздегі шкафтың ең астыңғы тартпасында қатты дискі бар. Мен сол арқылы өзімнің кінәлі еместігін дәлелдей аламын. Соны маған салып жібере аласыз ба? Уайымдама, балам. Бүгіннен қалдырмай салып жіберемін. Мен сізге мекенжайды хабарлаумен жіберемін. Өзіңе абай бол, балам. Тезірек үйге қайтшы. Жарайды. Міне, Берен Тайролда келді. Ілияс, басықта бір шаруам бар еді ғой. Сен не? Тағы да шаруамен келдің бе? Ілияс, осы сен тым шаруа басып болып кеткен жоқсың ба? А? Берен Тайролы, мен сапарға бармайтын болдым. Керек затты маған пошта арқылы салып жіберетін болдым. Айтқаны рас па? Солай дұрыс болар деп шешкен ем. Неге олай істедім? Тұл сұртымнан. Сен ешқашанда рұқсат бермесе. Түсінеді ғой деп. Саған сенем. Майдан, керемет мен ойлағаннан да зұлым болып шықты. Олай елге мүлдем сенуге болмайды. Ол осының бәрін бекерге істеп жүрген жоқ. Ал саған шы. Сенуге бола ма? Демек, маған басқаша айтасың да, сыртымнан ойыңға келгенін істеп жүрсің ғой, солай ма? Мен тек осы екі әйелдің бізді жайымызға қалдырғанын қалап ем. Сонда сен мен үшін шешім қабылдай аламын деп ойладың ба? Майдан, кешірші. Бірақ осы екі зұлымның біздің отбасымызға бас сұғуларына мен де жол бере алмаймын. Зәбіреш, керемет туралы не айтсаң оны айт, маған бәрі. Бірақ тамашаға қатысты жаман сөз айтуға мен де жол бермеймін.
ол сенің қызың ба жоқ па, өзің де білмейсің. Шындықты білу үшін маған ешқандай сараптаманың керегі жоқ. Тамаша менің қызым. Оны қашан түсініп үлгергенсің? Мен оны былай да сеземін. Басеке, әңгіме бар. Шай ішіп отырғанды көрмей тұрсың ба не? Иә, бірақ бұл өте маңызды. Не болып қалды? Айта бер. Біз біреудің ізіне түстік. Соның өзіні? Дәл өзі ол. Қайда тоқтаған білдіңдер ме? Иә, байтасы қаз соның өзінде жүр. Аңдып. Естеріңде болсын. Үзін жоғалтып алсаңдар, терілеріңді тірдей сыпырам. Жоқ, басеке, бәрі дұрыс бізде. Бара бер. Жақсы. Апа? Сіз мұнда не істеп жүрсіз? Шарасы ерте келдің ғой. Кезекшілігін тапсырып келдім ғой. Бірдеңе іздеп жатырсыз ба? Шкафтарыңды ретке келтірейін дегенім ғой. Оны қайдан шығардыңыз? Ылғи Ілияс екемізге бөлмелерің шашылса, өздерің жинайсыңдар деп айтушы едіңіз ғой. Қатты кірісіп кетсіңдер, іштеңе таба алар емеспін. Дегенмен бірдеңе іздеп жүрсіз. Шарас, Ілиястың заттарын қайда екенін білесің бе? Ілияс екеміз аймақты теңдеп өліп, шекарамызды бекітіп алғанбыз. Балам, әкең екеуің Ілиясты жаман деп ойлайсыңдар. Бірақ алайда олай емес екеніне мен сенемін. Оны өзің жақсы білесің. Апа, қандай зат керек екенін бірден айтыңызшы. Не іздеп жатырсыз? Ілияс менен көмек сұрап еді. Немене, әкемді араластырған аз болды ма екен? Не ойласаң да өзің біл. Бірақ Ілиястың кінәсіз екеніне мен сенемін. Егер де оны дәлелдеу керек болса, мен еш нәрседен де аянбаймын. Апа, көзіңізді ашық қараңызшы. Неге оның айтқан сөздеріне сене бересіздер? Ілиясқа ешқашан шындықты айтқыза алмайсыз. Жарас, не үшін Ілиясты жек көресің, а? Есесіне сіз оны жақсы көресіз. Тіпті айқын нәрсені де байқамайсыздар ғой. Ол өзің кінәсіз екен дәлелдегісі келіп тұр. Сонда қалай дәлелдемек, апа? Оның бір жазбасы бар екен. Сонымен тауып салып жіберуім керек. Қандай жазба? Білмеймін, бір қатты диск деді ме, қорап деді ме, осы шкафтың ішінде де іздеп таба алмай жатырмын. Мына үстелдің үстіндегі қатты дискті айтасыз ба? Ту! Мынау екен ғой. Рахмет саған, Жарас. Керемет сонда жомарт адам ғой. Өзі жақсы көретін адамдардан сыйлығын аямайды. Оның жомарттығынан жүк көлігін жалдай ма деп ойлағам. Иә, қарым қатынастарың қалай? Қалай айтсам ба екен, ол менің балалық шағым туралы сұрады. Әкем жайлы. Қызық екен. Оған деген өзің сезімің ше? Мен ол туралы ештеңе білмеймін ғой, апа. Уақыт көрсетеді, жарайды. Айтпақшы, Майдан Темірұлы Айленнің жөтеліп жүргенін көрді, Кореяға апаруды ұсынды. Қой! Аталарың қандай керемет, өзінің рөліне шынымен кірісіп кетті ғой. Мен шампан шарабына тапсырыс берген жоқпын. Ал бұны бір жақсы адам сізге беруді өтініп еді. Мен танымайтын адамдардан сыйлық алмаймын. Алып кетіңіз. Қалай жүрсің?
кеш жарық, сіз шампан шарабын ұнатпаушы ма едіңіз? Мен спирттік ішімдіктерді мүлдем ұнатпаймын. Батылдығым үшін кешірім сұраймын. Сіз мені бір көргеннен ақ қызықтырдыңыз. Иә, менің жасымда нәзік жандылармен танысы, қошемет жасау орынсыз болар. Алайда мен үнсіз қала алмадым. Егер де мен сізді жалықтырып жіберсем, кетейін. Бірақ менің ойымша, сіз зерігіп отырған сияқтысыз. Сіз нағыз Дон Жуан екенсіз. Ренжітесіз. Негіз мен өте сыпайы жігітпін. Ал мына сіздің кофеңізге жақсылап тұрып бір десерт ұсынсам бола ма? Мен мұнда жиі болып тұрамын. Осы жердің ас мәзірін жатқа білемін десем де болады.